Йоу, барлықтарыңа сәлем достар, сендермен бүгін мен Ран. Мен бүгін сендерге өте кереметтей бір радужный ресурс пак көрсететін боламын. Лайк басып арнаға тіркеліп отырайық, достар. Біз қазір өзімізге материал жинап жатырмыз. Так, енді біз қазір өзімізге меч аламыз және де блок алып аламыз. Так, енді осы жерден джампер джингпен бастап кетейік. Так, осы кеттік, все. Так, біздің враг АФК ғой деймін, иә. Джампер кетейік, осылай. Так, мынау АФК екен, иә. Біз бұның кроватын сындырмаймыз. Так, осылай кеттік па? А, жоқ, давайте біз материал алып алайық и блок сатып аламыз. Қазір өзімізден өзіміз қуып жүре берейік. Мен сендерге эндерняк, қазір меч барлығын көрсететін боламын. Кирка барлығын. Так. Так, не. Қазір сендерге эндернякты көрсететін боламын, достар. Так, міне 12 эндерняк алдым, достар. Эндерняк өте керемет, өте әдемі эндерняк, иә. Мінекей көріп тұрсыңдар, мынау песочник, иә. Так, жарайды, тұра берсін. Так, мынаны сындырып тастайық. Все, мінекей, достар, өте әдемі бұл. Так, өте әдемі ресурс пак, мына мешітті көріп тұрсыңдар. Қазір сендерге кирканы көрсететін боламын. Міне кирка. Так, мына жерге қойып қояйын. Міне, достар, кирка көріп тұрғандарындай өте әдемі кирка, иә. Енді нормальный кирка, иә. Так, лукты көрсетейін, достар. Лук деген енді өте әдемі, иә. Осы РП-ны мен сендерге 15 лайктан кейін слить ететін боламын. Так что тез-тез 15 лайк жинап тастаймыз, зато РП-ны да өздерің тез алатын боласыңдар. Так, біз так жаңағы врагқа барайық. Егер де видео ұнап жатса, обязательно лайк басып кетеміз және де комментарияға өз ойларыңды жазып кетіңдер, иә. Және де каналға подписаться деген кнопканы басып қойыңдар, және де қасындағы қызыл колокольчик деген кнопканы сындырып тастаңдар, иә. Так, біз үстіге кетіп барамыз. Ой, Гримвикстің бактары аман болсын осы. Ё-моё. Так, мынау әлі АФК-да тұр, мынау тұра береді ау, иә. Ой, бір лукпен атып тастайықшы осыны қазір. Лукты аламыз, атамыз, атамыз. Ёшкин кіріп кетті ғой. Окей. Так. Кеттік, всё. Так, не істейміз енді? Біз анадай қазір бір форт сияқты бірдеме салып тастайық осылай. Шетке, чтоб біз ұшып жүрмеу үшін қазір. Қазір мынау келсе, бұл өйткені ұшып тұр. Бір орында қатып тұрған жоқ. Осылай салып тастаймыз ба, бірдеме істейміз, короче. Балдар, мен бұны неменеге салғанымды өзім де білмеймін. Так, біз қазір өлтіріп тастайықшы өзі. Қазір, короче, победа аламыз да келесі каткамызға барамыз, достар. Келесі каткада бізге бір файт болады кәдімгідей, достар, төбелесетін болып қараламыз біреумен. Так, короче, өлтіріп тастаймыз. Так. И, блин, қайтадан мынау келді. Все, достар, короче, біз, достар, келесі каткаға кеттік. Йоу, міне, достар, біздің өте керемет келесі каткамыз басталды. Біз қазір өзімізге материал жинап аламыз, иә. Сосын АТК-ға кететін боламыз. Өзіміз кәдімгідей блок аламыз, митпен аламыз. Все, кеттік біз джампер джиппен. Міне, небаны көріп тұрсыңдар, өте әдемі. Так, енді біз мынамен кәдімгідей қырылысатын боламыз осы каткада. Так, мынау уже біздің кроватьқа жүгірді. Так, крыса, ё-моё. Біз қазір сындырады па? А, жоқ, жоқ, жоқ. Все. Изи ғой, изи. Так. Достар, мен жаңа бірінші каткада сендерді РП-мен таныстырған болатын. Енді осы каткада кәдімгідей қырылысатын боламыз мынамен. И кеттік. Мында джамппен кетеміз ба? Все, или. Так, біз кеттік осы джамп режимге кетейік. Так, анау келейін деп тұр уже. Өзі крыса екенін білдім бұл. Так, біз артқа өсіп салына барамыз. Ой, ё-моё, как? Как? Пиздец. Ё-моё. Біз қазір ең мықты топовый меч аламыз. И тез-тез блоктар аламыз. Енді ол келіп қалыпты. И сілтеп тастаймыз. Все. Біз қазір оған баратын боламыз. Және қамаймыз. Ё-моё. Так, кіммен байланысып жүргенін білмейді ау деймін мынау. Так, кеттік біз оның базасына. Астымызға блок қойып кетеміз осылай. Достар, енді осы видеоны сендер үшін тырысып түсірдім. Так что өте көп лайк басасыңдар деп ойлаймын өзім. Так, блин, не болып кетті? Мен қайда бара жатырмын өзім? Так, ну біздің базаға кетті, онда біз оның базасына барамыз, бірақ кровать сындырмаймыз, өйткені біз қамаймыз. Короче, все. Өйстіп жауып тастаймыз. Так, все, жауып тастадық. Ол біздікін сындырды, ну ладно. Ну ладно, ладно, ладно. Біз кеттік серединаға, оны біздің базада ол. Біз оны өлтіріп тастаймыз. Так, кеттік өзіміздің базамызға. Біздің базада тұр ол. Келдім. Ал, сюрприз, сюрприз. Ой, ё-моё, ёпта. Все, все ғой, ГГ. Так, біз оны қамап тастадық, ол қазір шығып алуы мүмкін. Тез барамыз базасына. Так, тез осы астымызға блок қойып бара саламыз деп. Джампер жерге істеп кеткенсің ғой. Все, болды ғой, ГГ ғой. Короче, біз бұнымен көп тұрмай ақ қояйық, тез тез кроватьны сындырамыз и все. Короче, өлтіріп тастаймыз. Все, ГГ. Достар, егер де видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркелеміз. Ал сендермен болған бүгін Ран. Давайте, сау болыңдар.